Good afternoon, students. Good afternoon, teacher. How are you? Are you okay? I'm fine, thank you. Okay, put it down, please. Okay, students. Okay, we will start our lesson. First, we will divide into a group. We will. Okay, here so many Kinder surprises. You will choose one Kinder. Here, your group's name. Here, linear algorithm, and the second group branching algorithm, and the third group cyclic algorithm. Can you choose one Kinder surprise? Come here, stand up, all together. Choose one. Stop. Down. Yes, okay. Okay. So first group sit down here, linear algorithm, and the second group branching algorithm sit down here. Okay, third group cyclic algorithm here. Your group. Okay, branching algorithm sit down. Okay. First group linear algorithm, second group branching algorithm, and the third group cyclic algorithm. Okay, here will be you, later this group. Sen ostopun leader olасың. Second group you are that, and then here I that. Okay, I will. This is assessment list. Сіздерге бағалау парағын беремін, лидерлерге. Өз тобыңыздың мүшелерін бағалайсыздар. Әрбір тапсырма сайын өздеріңіз бір пайда беріп отырасыздар. Мен әрбір топтың лидерлеріне мынадай поинттар айтамын. Әрқайсыңыз өз топ мүшелеріңізге дұрыс жауабы үшін бағалап отырасыздар. Осы поинттармен түсінікті ма? Аида. Okay, let's continue our lesson. So, and the students look at me. We have sweet keyboard. It's our ability for your answer. Яғни бізде тәтті пернетақта сіздердің әрбір дұрыс жауаптарыңыз үшін менен тәтті пернеден бірден алып отырасыздар. Түсінікті ма? Yeah. That's it. Okay, students, continue our lesson. Repeat last lesson. Last lesson was information, and look inside Quizlet Leaf. You get your mobile phones. Telefonumuzda alamız. Log inside Quizlet Leaf. Quizlet Leaf saytına kiriyoruz. Okay. Hair code. $629 and then $324. Yes. Тәттідағы 639, 324 деген кодты жазамыз, андырақ өзіміздің атымызды жазамыз. Мақсым, окей, Тумрат, Каусар, Аида. Very good. Open your. What's happening? You will Open. Continue.
Okay. What's happening, Muhammad, sir? Here. Are you ready? Yes? Yes, okay. So, create games. Okay. Start. Бастаймыз балалар тапсырманы орындап. Жақсы балалар бізде басталды. Бізге 5 топ берілген. Орындаймыз тапсырмаларды бізде сондағы 11 тест тапсырмасы берілген. Жалғастырамыз. Information is small unit of information. Okay, very good. Перизат. What's happening, Maxim? The smallest unit of information. Информация ең кішкентай өлшем бірлігі қандай? This is? Okay. This right. Қанда деген топ қай кімді? Біз. Өте керемет, жарайсыңдар. Ақпарат. Молодец. Ақпарат арналары. Ini tetap kandang keluar karena saya ada ya. Have you finished? Yes? No? Okay. Okay, have you finished, students? Yes. Okay. Who is Pandi? 6 Your? 6 points. Okay. Ең көп тапсырма дұрыс орындаған бізде пандалар тобы. Неше балл жинадыңыздар? Апай, мен өзім бәрі команда ташып кетіп жатырмын. Молодец, Бадау. Неше балл жинадыңыздар? 4. Жақсы. Бізде ең көп жинаған бірінші алгоритм. Okay. If you switch keyboard 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so very good. Okay, continue our lesson. Okay, students, continue our lesson. Today we have museum. Look at the blackboard. Okay, today we have museum, algorithm, and its types. Okay, students, we have 3 algorithms, and it's LNA algorithm, second branching algorithm, and the third cyclic algorithm. Okay, students, firstly we will watch a video for museum. Okay, look at the board. Start. Algoritm türleri. Algoritmin негізгі 3 түрі бар. Олар сызықты алгоритм, тармақталған алгоритм және айналымды немесе циклды алгоритм. Сызықты алгоритм командалар тізбекпен, яғни кезекпен орындалатын алгоритм түрі. Мысалы, басы, соңы, бірінші қадам, n-ші қадам. Сызықты алгоритмге мысал ретінде бутерброд дайындау ретін алайық. Нанның бір тілін кесіп алу, ірімшіктен бір тілін кесу, нанға май жағып, ірімшікті оның үстіне қою. Тармақталған алгоритм. Кейбір шарттардың орындалуына байланысты белгілі бір қадамдар тізбегі немесе өзге бір қадамдар тізбегі пайда болатын іс-әрекеттер ұйымының формасы. Толығымен тармақталған алгоритмге мысал, адам естелігін оқиды.
көрсе, санасын жоғалтады, ал егер оны мақұл көрмесе, ақшасынан айтылады. Жартылай тармақталған алгоритмге мысал. Жаңбыр жауып тұр ма? Егер жауап иә болса, қол шатыр ал. Егер жоқ болса, қол шатырдың қажеті жоқ. Айналымды немесе циклды алгоритм. Командалардың берілген жұмыс күйіне жетуге дейін бірізділікпен орындалу үшін қайталанатын әрекеттер ұйымының формасы. Мысалы, үй жұмысын дайындауда атқарылатын кезекті қадамдар. Бастау. Анықтаушы негіздеме. Барлық мәселе шешілді. Егер жауап иә болса, еркінсуге болады. Ал егер жоқ болса, тапсырманы орындау керек. Барлық тапсырмалардың орындалғанын тағы бір рет анықтау. Егер жауап иә болса, еркінсуге болады. Ал егер жоқ болса, тапсырманы орындап, алғашқы әрекеттерді қайталау керек. What's an algorithm? In computer science, an algorithm is a set of instructions for solving some problem, step by step. Typically, algorithms are executed by computers, but we humans have algorithms as well. For instance, how would you go about counting the number of people in a room? Well, if you're like me, you'd probably point at each person, one at a time, and count up from 0. 1, 2, 3, 4, and so forth. Well, that's an algorithm. In fact, let's try to express it a bit more formally in pseudocode, English-like syntax that resembles a programming language. Let n equal 0. For each person in room, set n equal to n plus 1. How to interpret this pseudocode? Well, line 1 declares, so to speak, a variable called n and initializes its value to 0. This just means that at the beginning of our algorithm, the thing with which we're counting has a value of 0. After all, before we start counting, we haven't counted anything yet. Calling this variable n is just a convention. I could have called it most anything. Now, line 2 demarks the start of a loop, a sequence of steps that will repeat some number of times. So in our example, the step we're taking is counting people in the room. Beneath line 2 is line 3, which describes exactly how we'll go about counting. The indentation implies that it's line 3 that will repeat. So what the pseudocode is saying is that after starting at 0, for each person in the room, we'll increase n by 1. Now, is this algorithm correct? Well, let's bang on it a bit. Does it work if there are 2 people in the room? Let's see. In line 1, we initialize n to 0. For each of these 2 people, we then increment n by 1. So on the first trip through the loop, we update n from 0 to 1. On the second trip through that same loop, we update n from 1 to 2. And so, by this algorithm's end, n is 2, which indeed matches the number of people in the room. So far, so good. How about a corner case, though? Suppose that there are 0 people in the room, besides me, who's doing the counting. In line 1, we again initialize n to 0. This time, though, line 3 doesn't execute at all, since there isn't a person in the room, and so n remains 0, which indeed matches the number of people in the room. Pretty simple, right? But counting people one at a time is pretty inefficient too, no? Surely we can do better. Why not count 2 people at a time? Instead of counting 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and so forth, why not count 2, 4, 6, 8, and so on? It even sounds faster, and it surely is. Let's express this optimization in pseudocode. Let n equal 0. For each pair of people in room, set n equal to n plus 2. Pretty simple change, right? Rather than count people one at a time, we instead count them 2 at a time. This algorithm does twice as fast as the last. But is it correct? Let's see. Does it work if there are 2 people in the room? In line 1, we initialize n to 0. For that one pair of people, we then increment n by 2. And so by this algorithm's end, n is 2, which indeed matches the number of people in the room. Suppose next that there are 0 people in the room. In line 1, we initialize n to 0. As before, line 3 doesn't execute at all, since there aren't any pairs of people in the room. And so n remains 0, which indeed matches the number of people in the room. But what if there are 3 people in the room? How does this algorithm fare? Let's see. In line 1, we initialize n to 0. For a pair of those people, we then increment n by 2, but then what? There isn't another full pair of people in the room, so line 2 no longer applies. And so by this algorithm's end, n is still 2, which isn't correct. Indeed, this algorithm is said to be buggy because it has a mistake. Let's redress with some new pseudocode. Let n equal 0. For each pair of people in room, set n equal to n plus 2. If one person remains unpaired, set n equal to n plus 1. To solve this particular problem, we've introduced in line 4 a condition.
otherwise known as a branch, that only executes if there's one person we could not pair with another. And so now, whether there's 1 or 3 or any odd number of people in the room, this algorithm will now count them. Can we do even better? Well, we could count in 3s or 4s or even 5s and 10s, but beyond that it's going to get a little bit difficult to point. At the end of the day, whether executed by computers or humans, algorithms are just a set of instructions with which to solve problems. These were just 3. What problem would you solve with an algorithm? Okay. Do you understand? Yes or no? Yes, okay. So we have new vocabulary. Okay. Okay, students. We have new vocabulary, new words about museum. Firstly, I'll read. Listen to me, okay? Okay. Сызықтық алгоритм, align алгоритм, тармақталған алгоритм, branching алгоритм, циклдік алгоритм, cyclic алгоритм, and the cycle денесі, body of the cycle. Okay, repeat with me. Okay? Сызықтық алгоритм, align алгоритм, тармақталған алгоритм, branching алгоритм, циклдік алгоритм, cyclic алгоритм, цикл денесі, body of the cycle. Okay, very good. Okay, continue. So types of algorithm. We have 3 algorithms: align algorithm, branching algorithm, cyclic algorithm. Okay. Жақсы балалар, бізде әрқайсымызда өзіміздің тобымыздың аты бар ғой, иә, сызықтық алгоритм, тармақталған алгоритм және циклдік алгоритм. Сіздер қазір тапсырма, сіздерге топтық жұмыс. Сіздер өздеріңіздің берілген сызықтық алгоритм туралы қалған 2 топқа түсінік бересіздер, жарай ма? Өздеріңіз блок схемасын көрсетесіздер, сосын практика жүзінде өмірде қалай қолданасыздар ол алгоритмді. Соны біз жаңа естідік қой видеода, да? Соны қалған 2 топқа түсіндіресіздер, жарай ма? Сіздерде де дәл солай өздеріңіздің тармақталған алгоритмді 2 топқа түсіндіреміз, мағынасын ашып түсіндіреміз, түсінікті ма? Практикада қалай қолданамыз өмірде және блок схемасын қалай пайдаланамыз. Сіздерде дәл солай өзіміздің тобымызды қалған 2 топқа түсіндіреміз, жарай ма? Жарайды. Жақсы, балалар түсінікті ма? Мен қазір сіздерге мынадай блок схемалардың қиындыларын беремін. Өзіміздің мынау сіздердің блок схемалары, өзіміз блок схемамызды құрап, дәл солай өзіміздің сіздерде өздеріңіздің тобыңызды 2 топқа түсіндіресіздер, жарай ма? Сіздердің блок схемаларыңыз топ мүшелеріне, мынау сіздерге, мынау сіздердің мынау тапсырма түсінікті ма? Иә, бастаймыз бұнда.
students? Yes. Okay, start first group. Who is leader? Alima, come here. Come here. Yes. Yeah, Alima. Listen to Alima all together. Okay. Сызықтық алгоритм дегеніміз бірі тізбектелі орындалатын іс-әрекет тізбегі. Дұрыс па? Иә. Енді келесі бұл схеманы Кәусар мен Мұхаммедияр көрсетеді. келе қойыңдар. Неге магнит? түсіндіре қойыңдар. Айтайық. Okay, reach. Okay. Start. Get a piece of bread. Listen, Kausar. Put sausage, put lettuce leaves, put cheese, put tomato, put a piece of bread and. Okay, sit down, very good. Muhammad Zad, and come here, Kausar. Here. Good. And Alima. Okay. The next, you have practice. Okay. Come here. So, can you start? Biz buterbrod üçün birinci biz nanды koyduk. Nandan keyin biz kolbasani koyamiz. Üstüne list pен ірімшікті koyduk. So'ng biz pomidorni ірімшікпен koyduk. So'ng nanмен жаптық. Дұрыс па? Иә. Сызықтық алгоритмді? Сызықтық алгоритмін солай өмірде қолданамыз. Осылай қолданамыз, иә? Сонда біз қалай жасадық? Biz buterbrодты осылай тізбекпен бірінен соң жасадық. Бірінен соң бірі тізбекте осылай орындадық, солай ма? Молодец, дұрыс па? Иә. Сызықта өмірде қалай қолданатынымыз? Иә. Бірінен соң бірін рет-ретмен орындайтын нәрселердің барлығы қандай алгоритм? Қандай алгоритм? Біз мына тақырыпты түсіндік па? Иә. Балалар, жарайсыздар, отыра қойыңдар. Окей. Okay. So the next second group writing algorithm. Are you ready? Yes. Okay, can you hear Firizat? Start. Listen to Firizat. Look at the clear. Stop. Okay, start. Шартты алгоритм болса, я немесе жоқ деген таңдау болса, онда ол тармақталған алгоритм деп Дұрыс аталады. па? Егер ол шартты алгоритм болса, тармақталған алгоритм ба? Иә. Енді кім бұл схемасын түсіндіреді? Әлібек пен Гүлнұр. Okay, come here, Alibek, Gülnur. Okay, sit down. Okay, start here. Yes. So, yes, start. What was that? No. E. Okay, explain then. Here. Okay. Yes. Close the umbrella. That's right. Okay. No, close the umbrella. Okay. Okay, come here, Olivia. Yes. Has the ring stopped it? Look at the board
all together. Students. Okay, start a bit. Yes. Start. If it is rain, then has the rain stopped? Close the umbrella, yes. If no, do not. Do not close the umbrella, no. If yes, Close the umbrella. okay, and okay, very good. Sit down. Who is practice? You are okay. Here. Start. Here, rain and sun. Егер жаңбыр жауып тұрса, сонда ашамыз. Бұл шатырды жаңбыр жауып Ал тұрса ашамыз. егер күн шығып отырса, біз деген зонтикті жауамыз. Бұл шатырды күн шығып тұрса жабамыз. Ал бұнымен біз не түсіндік? Сонымен не түсіндік сонымен? Менің түсінгенім бойынша тамақталған алгоритмді осылайдан қолданып. Өмірде осылай қолданамыз, яғни не айтамыз? Мына алгоритмді таңдауға керек. Иә, таңдау болатын болса, ол тармақталған алгоритм бар. Егер бізде жаңбыр жауып тұрса, немесе күн шығып тұрса деген таңдау бар, иә? Жабу немесе ашу. Жақсы. Дұрыс қоя балалар? Түсіндік па? Жақсы, сұрақ ойында. Okay, so group, are you ready? Yes. Okay, start Aida. Look at the board. Циклдік алгоритм дегеніміз, егер іс-әрекет аяқталмаған болса, аяқталғанша бір іс-әрекетті қайталап орындау. Яғни аяқталғанға дейін бір іс-әрекетті дәл солай қайталап орындау. Не деп айтаймыз? Циклдік алгоритм. Өте дұрыс. Сіздерде бұл схемаға кім шығады? Мақсым мен Сағадат. Келе ғой. Start. Yes. No. So here, yes. Okay. No. Start. Start. Paint the board one number more. If the board you painted will be less than 5. If no. If no, Paint next board if yes and. okay. Sit down. So, awesome. Come here, Maxim and the Sagadat. Come here. Get your sweet board. Okay, sit down. Yes, Aida. I forget. So, who is practice? Come here, Darina. And then, what's happened? Не көңіл күйің жоқ. Не көңіл күйің жоқ. Окей, стart. Айта қойды, не бұл? Бұл бізде шарбақша. Шарбақша, иә. Түспен қоядық. Неліктен? Бұл сіздердің алгоритмге не қатысы бар? Біз бір шарбақ аяқталғанша сол іс-әрекетті қайталап істедік. Иә, тақтайшаларды бірдей етіп қоядық, иә, аяқталғанша. Яғни тақтайшаларды бірдей ойнайды. Иә, Дарина. Біз өмірде осылай циклдік алгоритм қолданамыз. Циклдік алгоритмді өмірде осылай қолданамыз. Циклдік алгоритм түсіндік па? Иә! Жақсы, отыра қойыңдар, өте жақсы. Тәтті терминелерімізді алып кетсек. Балалар, бізге тақырыптар түсінікті болды ма? Иә! Алгоритмді түсіндік па? Иә! Үштігінде түсіндік қой, иә? Иә! Қандай алгоритм түрлері бар? Барлығын өмірде қалай қолданамыз түсіндік па? Иә! Бұл схемасын түсіндік па? Иә! Өте жақсы, өте керемет. Енді соңғы бір қызықты қорытынды тапсырма орындайық. Осы алгоритмге байланысты сіздерге телеграм-чатқа сілтеме жібердім. Learning App сайтындағы тапсырманы орындаймыз. Телефон қолдансақ па, немесе ноутбук қолдансақ па, түсінді ма? Иә! Иә, бастаймыз. Бізге тақтада орындап кім көрсет? Кім тақтада орындап көрсет? Келе ғой. Алина келе ғой. Иә, даунды. Так, балалар, орындайыз. Аштық па телефонды? Орындап көрсет па? Иә. Yeah.
қайсысын Мұхаммедияр көрсете ғой, қайсы қайта орындап жатырмыз? Абай бітірдім. Қайсы дұрыс па бәрі? Бір елге ұқсап тұр ғой. Апай мен болды. Бірінші нан, Иә. Иә. Қандай алгоритмге байланысты берілген? сызықтық Біріншіден ол дұрыс, нанды қойды. Сәйкестендіріп отырық қой, иә? Мақсым орындадық па? Алина аяқтапты, қалайға дұрыс пекен тексерек, барлығымыз өзімізді тексереміз. Алина баса ойнаны. Алинаның неше қате бар? 2. Қай жерден қате жүрген? Иә, ненің орнын ауыстырған? Иә, орнын ауыстырамыз. Алина жөндейік. Қатемізді, мына ортасын басамыз. Иә. Жөндейміз, иә. Ауыстыра ғой орнын. Тексереміз тағы да. Дұрыс па? Иә. Окей. Down. Hold. Thank you. So, down. Very good. Okay. So, stop. Аяқтадық па балалар? Иә. Барлығымыздың дұрыс болды ма? Иә. Өте жақсы. Енді тобымыздың лидерлері, топ мүшелерімізді тексердік па? Иә. Иә, енді бағалау парақшамызды қарап, кім қанша ұпай алғанын айтамыз. Бастаймыз. Алима бірінші топ. Окей, линия алгоритм. Алима. Біздің тобымызда Кавсар 6 ұпай алды, Алина 6 ұпай алды, Мұхаммедияр 4 ұпай алды, Бақдәулет 8 ұпай алды, мен 4 ұпай алдым. Біздің тобымызда ең жақсы болып қатысқан Бақдәулет. Okay, the next branching algorithm, leader перизат, start, play. Біздің командамыз өте белсенді қатысты. Yes. Олардың ішінен Маржан 6 бал алды, Гүлнұр 4 бал алды, Қуаныш 8 бал алды, ал Әлбек 4 бал алды. Okay, Ішінен good. Қуаныш көп бал алды. Қанша бал алды? 8 бал. Молодец, Қуаныш, very good. Okay, so the next cycling algorithm, leader Аида, start. Біздің цикл алгоритм тобымыздан барлығы белсенді қатысты. Yeah. Дарина 4 ұпай, Мақсым 6 ұпай, Сағадар 4 ұпай, Әмірхан 4 ұпай. Мен 6 ұпай. Okay, very good. Sit down, please. Okay, students. So, жақсы балалар, қорытынды бір тапсырма орындаймыз енді. Так, мен сіздерге Telegram біздің чатқа сілтеме жібердім, ашамыз. Телефонымызды алсақ болады, немесе алдымызда ноутбук пайдалансақ болады. Бастаймыз. Жақсы балалар, сонымен сабағымыз аяқталды. Үйге осы алгоритмдерді қайталап оқып келеміз. So, the lesson is over.